1921 жылы Қажымұқан Баянауылға келіп өнер көрсетеді. Халық Қажымұқанды көреміз деп соңынан шұбырып еріп жүреді екен. Балуан атамыз үстінен кісі толы ат арба өткізеді. Мойнына рельс қойып, оның екі жағына 10-10-нан 20 адам мінгізіп көтереді. Кеудесіне ауыр тас қойып, оны бір жарым пұттық балғамен ұрып сындыртады. Қысқасы, неше түрлі ойын көрсетіп, жұртты таң тамаша етеді. Баянауылда Субек ұста деген досы болыпты. Қанша сән салтанаты жарасқан, тұрмысы жақсы үйлер бола тұра, Қажымұқан осы Субектің үйінде жатыпты. Субектің үйі жұпынылау, өзі кедей адам екен. Халық Қажымұқанның ойынына ақша салады дейді. Сонда кішігірім қапшық толатын ақша жиналса керек, Қажымұқан қайтарда әлгі ақшаны ортаға қойып, «Мә, мына ақшаны сен ал. Мен жолыма жететінін ғана қалдырайын. Қам қажетіңе жарат» дейді. Субек өмірінде дүние жинамаған, ұсталықпен күн көрген данышпан кісі екен. «Мен сенен ақша алсам, үйіме жатқаның үшін жамбаса қалғандай болам» деп азарда безер болыпты. «Үй баяу, енді қайттік. Мен сенің бала шағаңа нәпақа болсын деп ем. Достың досқа көмектескеніне тұрған не бар? Сен үшін не істейін, өзің айтшы» депті Қажымұқан. Әбден амалы таусылған Субек, «Онда анау таудан өзің көтере алатындай тасты есігімнің алдына әкеп қойып бер. Ұрпағымызға біздің достығымыздан белгі сол болсын» дейді. Қажымұқан таудан үлкен тасты әуіп деп көтеріп әкеп, досының үйінің алдына дік еткізіпті. Сол тас әлгінге дейін тұр. Тастың үлкендігі жігіттің бойындай. Жанымдағы 4-5 жолдасыма сол тасты көрсетіп, мынаны Қажымұқан көтерген десем, бастарын шайқайды таңдарым. Бәріміз жабылып Қажымұқан көтерген тасты ырғап көрдік, тіпті мызғымады да. Қазіргі Қазақстан барысының 3-4-і жабылса да, әлгі тасты көтере алмайды-ау.